мен біз тікелей эфирдеміз, біздің студиямызға қонағымыз келіп жайғасты. Эфир басында айтылғандай, бізде қонақта бүгін психология ғылымдарының кандидаты Гүлжан Вироцкая келіп отыр. Қош келдіңіз. Рахмет. Келіскеніңізге алғыс білдіреміз ең басында. Және біз эфир басында айтып өттік, бүгін 5-ші наурыз, бізде өкпе ренішті кешіру күні аталып өтіледі екен. Енді сізді қаламыздағы ең білікті психолог мамандарын ретінде шақырып отырмыз осында. Ең алғашқы сауалымды жалпы психология ілімі осы әлемге қалай келдіңіз? Өзіңіздің қысқаша тарихыңызды айтып өтіңізші. Күрделі балалық шақ болды. Жалпы психологтың көмегіне өзім мұқтаж болған. Ол кезде қол жетімді болмаған. Сол кезде мен өзім зерттеп, үйреніп, өзім көмек беремін деп шешкем. И сол балалық арманым, осындай кішкентай балаларға көмек керек кезде қасынан табылатын осындай бір мүмкіндік жасау. Сол үшін біз өзіміздің орталығымызды аштық, неше түрлі мамандарды даярладық. Ересектер дегенде ақылы негізде қабылдасақ, кішкентай үлкен жарақат алған сондай балаларды тегін қабылдап жатамыз. Қанша жастан бастап қабылдайсыздар? Негізі 12 жастан, одан жас болатын болса, ата-анасымен жүргіземіз негізгі жұмысты. Орталықтың аты Reframe деп аталады, иә? Қанша маман жұмыс жасайды ол жерде? Қазіргі таңда 5-6 маманымыз бар. Оның үшеуі Тараз қаласындағы филиалымызда, Таразда да орталығымыз бар. Үшеуі осындамыз қазір, үш психолог и қосымша мамандар. Бухгалтер жаңағы, дизайнер сияқты. Әкімшілік дейсіз ғой. Ол мамандардың барлығы арнайы бір сертификациядан өте ме? Қандай талаптармен қабылдайсыздар жалпы психолог мамандарын? Міндетті түрде жоғары білім болу керек. Бізде 2 профессор жұмыс жасайды, магистранттар. Және енді мынау қазір бір қызымыз бар, оқуды бітіріп жатыр. 4-ші курс практикаға келген, бізде қалып қойды. Осындай жоғары білімі бар мамандар. Ал қосымша курстарды өзіміз ұйымдастырамыз, біліктілікті арттыруды өзіміз қолға аламыз. Жақсы. Енді бағанадан бері айтып жатырмыз, өкпе ренішті ұмыту. Жалпы бұл мүмкін бе? Өкпе реніш деген өзі бір жағымсыз эмоция. Өзіңе де айналадағыларға да зиянын келтіреді. Бұл қаншалықты негізі адам бойына сынып қалса, зияны қаншалықты ауқымды? Өте үлкен денсаулық мәселелеріне айналуы мүмкін. Бәріміз білеміз, рак ол реніш ауруы. Сол сияқты соматикалық ауруларға алып келу мүмкін, егер бойында қалып қоятын болса. Дегенмен, өкпе реніштен құтылу деген формулировкаға мен кішкене көзқарасым басқаша. Сіз бір реніштен құтылдыңыз, ертең басқа нәрсеге ренішіп қалдыңыз. Бұл ойлау әдеті. Яғни ренішіп қалу әдеті кішкентай кезде қалыптасады. Егер біз айналымыздағы адамдар мінсіз болуын, әлем әділ болуын ғана күтетін болсақ, реніш көп болады. Ол бастан біз ересек адам позициясына тұрып, басқа адамдардың мінсіз емес екенін, барлық нәрсе біз күткендей бола бермейтінін мойындаған кезде ренжу әдеті кішкене азая бастайды. Реніштен құтылу деген нәрсе дұрыс емес деп ойлаймын. Ренішіп қалу әдетінен құтылу керек. Сонда кез келген адам өзінің күтулеріне жауапкершілікті өзіне алып, жалпы ренжімей өмір сүре алады. Демек, ешкімнен ештеңе күтпеу керек дейсіз ғой? Жоқ, мысалы қараңыз, сіз оттың үстіне қағазды бұлай ұстап тұрсаңыз, ол жанып кетеді. Солай ғой? Жанып кетті деп ренжудің қажеті бар ма? Жоқ, енді өзің алып бардың ғой. Дәл солай, әр адам өзінің жауапкершілігін түсіну керек. Келіншектер келеді, мен күйеуім ұрады, соғады, енем қорлайды, үйтет, бүйтет. Не болды сол жерде? Енді ұят болады басқа. Әр бір ересек адамда таңдау бар. Өзі неге лайықты екен, ол өзі ғана нық белгілеп қоялады. Сол үшін мен ересектерге бұлайша жаным ашып бермейді, себебі оның өмірі өзінің шешімдері, өзінің таңдаулары.
Ал балаларда ондай таңдау жоқ. Қандай отбасыда туылды, сол отбасыда өсуге міндетті 18-ге келгенше. Әр адам өзіне жауапкершілікті алып үйренетін болса, претензия дейміз ғой, басқаларға деген күтулеріміз азаят, жалпы әлемге деген күтулеріміз азайып, өзімізбен келісімде өмір сүреміз. Жауапкершілікті өзіңе алу керексің. Иә. Қараңыз, реніштің формуласы біздің күтулер, ожидания, және шындық. Тең реніш. Біздің күтулерімізбен шындығымыз сәйкес келмесе, мен күттім, что маған мынандай сыйлық алып береді. Шындығында ол нәрсе болған жоқ. Демек, реніш эмоциясы. Бұл формуланы соңында реніш болмау үшін несін өзгертуге болады? Шындықты өзгерте аламыз ба? Жоқ. Шындық ол мінсіз емес. Ода қаламаған нәрселеріміз орын алып тұрады. Демек, біз өзіміздің күтулерімізді өзгерте аламыз. Енді кейбір ата-аналар реніш жатады. Балам ондай, балам ондай. Баласынан мінсіз болып талап етеді. Кейбіреулері күйеулерінен, кейбіреулері өздері сол қауіпті жағдайда өмір сүреді, сосын ренжіп жүреді. Бірақ оттың қасында тұрған өзің. Ол жерге ешкім жетектеп барып, зорлап отырғызып болған жоқ. Күйген өзің. Кез келген адамда өмірін сақтап қалу стратегиясы бар, стратегиялық жұбание. Ыстық нәрсеге қолын жақында тұтқан кезде тартып аласың. Дәл солай, ұнамайтын нәрсе, шыдай алмайтын да, ренжітіндей нәрсеге жолаған кезде өзін алып қашу. Ондай адамдармен сенімді қарым-қатынас жасамау, кішкене дистанция ұстау, немесе қайта-қайта соған барып ренжіп жүру. Өз таңдау. Таңдау, иә. Түсінікті. Енді өзіңіз қанша жылдан бері психолог маман ретінде қабылдайсыз ғой адамдарды, иә? Иә. Көп сұраныс қандай сұраныспен келеді сіздерге? Дәл осы реніш. Ренішпен келеді, иә? Ренішпен келеді. Сосын байқағаным біздің қазақтың жігіттері өзінен көңілі толмайды. И белгілі бір сәтсіздіктер орын алған кезде ол оның түкке тұрғысыздықтың бір дәлелі ретінде қабылдайды. Осылай әйеліне ренжейді, басқаға ренжейді. Оның ойынша бәрі оны сәтсіз адам деп санап тұрған сияқты. Яғни самооценка. Ер адамдарда самооценка, әйел адамдарда ренж, ересектерде орта жастағы кризис, не үшін өмір сүрдім. Осы уақытқа не істедім деп өзіңізге сұрақ қоясыз ба? Иә, одан бөлек депрессия өте көп, алаңдаушылық, тревожность, стресстік жағдайлар кездеседі және паникалық шабуылдар. Яғни адам қатты қорқып қалады бір нәрседен и өзін өзі басқара алмай қалады қорыққан кезде. Паникалық шабуыл деген осы. Жігіттер деп қалдыңыз, демек психологқа жүгінетін бізде Шымкент қаламызда жігіттер де бар. Ол өте қызықты, өйткені менің енді байқауым бойынша тек қыз балалар ғана жүгінетін секілді болып көрінеді. Қыз балалар енді әртіс көйлек киіп, әдемі болып Инстаграмға шығатын психологтарға еліктейді ғой көбінесе. Ер адамдар нақты көмек бере алатын мамандарға жүгінеді. Менде 50-50 деп айта аламын. Көп жағдайда ата-аналар балаларын ертіп келіп жатады. И біздің қазақтың проблемасы аналар ұлдарын, қыздарын жетектеп келеді. 30-ға келген, 35-ке келген. Тұрмысқа шықпаған, демек, что-то с ней не так, дейді ғой. Сол кезде мен айтам, бірінші, сіз емес балаңыз хабарласын деймін. Өз еркімен. Өз еркімен келу керек. Қызыңыз хабарласын деймін. Осылайша гиперопека, анадағы, өмір бойы баласына жағдай жасау талпынысын кішкене артқа қайтарам. Болды, сіз 18-ден асқан баланы сіз асырамау керексіз. Өмір бойы оның аяғын астына мақта төсеп өте алмайсыз. Ата-анамен сепарация жүріп жатады, қазір? Сепарация жүріп жүріп, иә. Міндетті түрде әйелдер кішкентай кезінен балаға бүкіл жанын, бүкіл энергиясын береді, өсіреді. Ол өскенен кезде ары қарай не істеймін деген сияқты и жалғастыра береді. Әдет қой енді. Қамқоршылық жасау қалыпты болып қалады, соны жалғастыра береді. Осылайша ер адамдар
көп жағдайда ата-анасына 30-дан асса да ата-анасының пікіріне, ата-анасының жетелеуіне мұқтаж болып келеді. Я жаңа бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, қыз балалар әдемі көйлек киген Instagram психологтарына жүгінеді деп. Негізі психолог таңдауда қандай критерийлерге мән берілу керек? Кез келген өзіне құрметтейтін психолог әрине барынша келге өзінің жоғары білім, жоғары оқу орындарын бітірген туралы дипломдарын жариялауға тырысады. Менде де бар Инстаграмда, университетті бітірген туралы кандидатский қорғаған дипломдарым бар. Одан кейін менің ойымша азынан кешке дейін Инстаграмда контент жасап отырған макияжын өзіне бір жарым сағат уақыт кетеді. Вот сыртқы келбетіне қатты көңіл бөлетін психологтардың қолдары бостау сияқты. Мен айтым, макияж жасап жүрдерді. Это маған бір жарым сағат басқа маңызырақ жұмыспен айналысқан жөн. Или там кейбір психологтар еріндерін жасап жүреді. Оның өзі нен белгісі өзін өзі қабылдамайды. Қалай бар, соны қабылдай алмайды ол кісі. Тек жасанды түрде ғана қабылдай алады. Ол белгі, әрине. Әрине, шынайы келіп, маскамен шығып жатады. Вот, бұл да жақсы бір критерий. Yeah, эффект, Инстаграм эффект, эффект қолданады. Yeah. И демек, өзін өзі қабылдамайды ол психолог. Өзін қабылдай алмаған адам басқаларға өзін өзі қабылдауды қалай үйрете алады. Ал көп мәселе айналып-айналып өзін өзі қабылдауға барып тіреледі. Қаласақ, қаламасақ. Шын мәнінде ойланатын зат екен, оны тіпті мен ойланбаған екенмін. Айтамын, өте әдемі жаңағы масканың үстіне маска, сөйтіп өте жағымды сөздер айтып жаңағы. Мотивацияға толы сөздерді айтып адамдарды алдап жатады. Негізі алдап жатады деген сөзден мен қорықпаймын. Олар өздері сенеді соған жаңын. Негізі қандай да бір шектеулер бар ма? Немесе біздің мемлекет тарапынан қадағалап отыратын ондай жоқ, иә, өкінішке орай. Мен қанша жылдан бері айтып келем, психология саласын лицензиялау керек. Біздің сала әлі лицензияланбайды, ондай міндеттеме қойылған жоқ. Ондай шекара жоқ. Ешқандай ережемен шектелмеген бізде бар кодекс психологы, этический кодекс психологы деп жатады. Бірақ оны әр үйім өзі қабылдайды. Мысалы, бізде фонд бар, инновациялық психология, и сол фондтың мүшелерінің бәрі сол кодексті ұстанады. Егер құпияны жариялап қойса, біз оны фондтан шығар жереміз, оны жариялаймыз барынша, осы психологқа сенуге болмайды деген сияқты өзіміз қолда ұстап тұрамыз. Ал өзімен өзі жүрген психологтар ешқандай фондқа тиесілі емес, ешқандай былайша айтқанда заңдарға бағынбайтынын блогер, маркетолог, коучтар. Олар маркетологтар, олар өте әдемі конфетка береді. Мен солай жасай алмаймын, мысалы, қызғам кейде. Бірақ оны жасау үшін энергия керек, оған да ресурс керек. Иә, сол саланың маманы болу керек, оған қызығу керек. Мен маркетингтен кішкене қалып қояды екенмін. Жаңа айтып қалдыңыз, қабылдау аламын, бірақ күніне екі қадам аламын дедіңіз. Иә, оның өзіне энергия керек дедіңіз. Енді тағы бір сауалым бар. Қалай сол адамның айтқанын өзіңіздің өне бойыңыздан өткізбей, соны шығарып отырасыз? Енді мен өзім эмоционалды адаммын. Маған келіп басқа бір әңгіме айтса, ең бір негативті естісе, мен соны күні бойы ойлап жүретін әдетім бар. Негізінде. Сіздің таңдауыңыз. Иә, ол менің таңдауым. Ал сіз өзіңіз қалай соны ара жігін ажыратып? Диссоциативті түрде қабылдау. Диссоциативті деген сыртқы бақылаушы ретінде қабылдау. Жалпы мен үшін кез келген мәселе ол бір математикалық есеп, оны шешу керек. Ол қиын емес, ол қызықты. Кез келген проблеманы қызықты деп қабылдауды өзімді үйреткем. И сол шиелені шешілмегенше маған арғарай шешуге көмек беретін ақпараттарды, техникаларды қолдану керек. И бір жарым сағат бойы ізденуде боламын. Және нәтижесінде шешімі табылса, үлкен интеллектуалды ләззат аламын. Рахаттанам сол жұмыстан. Иә, қиын жағдайлар көп. Әлем мінсіз емес. Сондықтан өте
қайғылы, өте қорқынышты жағдайттар орын алып тұрады. Мен әлемге мінсіз болу талабын қоймайым, және жағымсыз нәрселер болса, қалай бар, солай қабылдайым. Жалпы жаңа айттым ғой, психика ол объективті шындықты, субъективті қабылдау. И кез келген адам бұл шындықты тек жақсы жақтан қабылдағысы келеді, немесе тек негативті, тек реніштетін жағдайттарды байқайды. Ал мен барынша шындықты қазір меңгере алдым ба деген сұрақ қоямын өзіме. Жан жақты көріп тұрмын ба жағдайды, болмаса мен сұрақтар арқылы іздеп шешімін табамын. Ол қызықты жұмыс, бірақ энергияны тартып алады. Екі адамның өзінде энергиям жетпей қалады деп жатырсыз ғой енді. Өте негізінде қиын секілді жұмысыңыз. Қанша жас аралығындағы азаматтар сіздерге жүгінеді көбінесе? Ой, менде 4-5 жастағы кішкентай қыздардан бастап даже 3 жастағы бала болды. Ол балалармен жұмыс істеу қиын емес пе? Өйткені олар сөйлей алмайды, өзінің ойын толық жеткізе алмайды. Ондай балалармен біз психодиагностикалық жұмыс жүргіземіз. Және ойындар арқылы қалай реттеуге болатынын ұсыныстарды ата-анасына береміз. Ал қазір есіме түсіріп отырмын, ең үлкен жастағы кісі менде 90-ға келген кісі болды ау деймін. Денсаулығы мықты, әлі аттан түссе де мезім түспеген дейді ғой. Сондай бақуатты кісі болған. И ода осы әлеммен қоштасуға дайындық кезеңі болған. Енді жасым келіп қалды деп. Сол кризисті біз бірге қарсы алдық, бірге шығарып салдық. Әлемге деген талабы кішкене азайды. Сонда өзіне өзі шынайы өмір сүруге рұқсат берді. Өте қызықты. Жаңа 3 жасар балалар деп қалдыңыз. Негізінде сол рас па, сурет салып отырып та адамның психологиясын білуге болады дейді. Проективті методика дейді. Оның арнайы бір атауы да бар, демек? Түрлі әдістер бар проективті. Проектор деген нәрсен білеміз ғой. Компьютердегі дүние проектор арқылы қабырғаға шығады. Дәл солай біздің миымыздағы жүрген мазалайтын мәселелер қалам мен парақ арқылы қағаз жүзіне шығады. И осылай біз анықтайламыз, қандай мәселе баланы жиі мазалайды. Түрлі символдар арқылы, түрлі түсті таңдау, көлемді таңдау, орналастыру, өзін қайда орналастырды, жақындарын қайда орналастырды, тағы басқа бояу үрдісі, қатты басама, қорқып басама, оның бәрлігі бізге бала туралы ең негізгі ақпараттарды бере алады. Ал сеансты қанша мезгіл алу керек, қанша уақыт алу керек? Мәселен, біреулер бар, бір ай уақыт немесе одан да көп уақыт емделіп жатырмын деп жатады. Көп естіп жатамыз, мен қазір психологтың терапия өтіп жатырмын дейді. Негізі терапия ұзақ уақытты қажет етеді, ал сеанс бір мезгілдік. Сол жағын айтып өтсеңіз. Терапиялық жұмыс бір сеанстың өзінде атқарылуы мүмкін. Бұл жағдайда біз түсінуіміз керек. Бәріне бірдей, мысалыға, так, сен анальгин ішуің керек, бәрліктарын анальгин ішуінділерін керек, деп айта алмаймыз ғой, жағдайтына байланысты. Бәріне бірдей дәрі жас берген дұрыс емес. Кейбіреулердің мәселесі тереңірек болады, ол бірінші сеанс барысында анықталады, кейбіреулерінікі оңай болады, шешіліп кетеді. Адамның қабылдау деңгейіне байланысты, ол қаншалықты іліп алады, болмаса қарсылықпен тұрады, осылай қорғанып, олай емес былай, олай емес былай деп. Ондай клиент өздері ақша береді, өздерінің уақыттарын өздері құртады солай қарсылықпен. Ол да әдет. Негізі дене де қарсылық білдіреді дейді, дене мүшелері де. Өйткені сөзіңіз аузыңызда мен бір ойынға бардым, терапия деп аталады, ақшаға байланысты ойын, жаңағы настольная игра секілді. Сол жерде мен құлағым бітіп отырды. Сол кезде маған айтқаны, сіз демек қарсыласып жатырсыз дейді маған. Сіз шындықты естігіңіз келмейді дейді. Сол рас па негізінде? Болу мүмкін, бірақ ол соншалықты айқын болмайды. Но, болып жатады. Біз балалардың ауруларын солай талдау жүргізген кезде, қандай аурулармен ауырды балаңыз деп сұрақ қоямыз. Ангина деп жатады,
Демек, оның сөздері көбінесе тамақта тұрып қалады, психосоматика саласына кетіп қаламыз қазір кішкене. Құлақтар ауырса, демек, жағымсыз дыбыстар естеді, сөздер естеді. Аяқ ауруымен өзім 16 жасқа дейін инвалидіміз болған менде, екі рет жүре алмай қалған. Ол кезде тірек сезінбеу. Әкешем енді ол кезде ажырасып, неған кезде тіректен айырылды деген сөз. Түрлі аурулар, түрлі психологиялық себептерді бізге беру мүмкін, бірақ ол 100% деп айта алмаймыз. Оны зерттеу керек. Ең ұзақ терапия қанша болған сізде? 12 сеанс. 12 сеанс. Мен ұзақ созбаймын. Менде когнитивті мінез-құлық терапиясы, бұл қазіргі таңда әлем жүзінде ең танымал, ең ойындалған соңғы бақыттарын бірі. Оның үш толқыны болған, қазіргі КПТ, ең заманауи ол жерде. Когниция, яғни ойлау бүкіл процестері, эмоциямыз және әрекеттеріміз. Осы үш түктің байланысы өзара. Кейбір психологтар эмоциямен жұмыс жасайды. Ал эмоция, мінез-құлық, оның бәрілігі белгілі бір ойлау әдеттерімен шығады. Біз оймен, адамның ойлау әдеттерімен, негізгі ұстанымдармен, сенімдермен жұмыс жасаймыз. Толық қанды айығып кетуі мүмкін ме осы терапия сеанстан? Мысалы, өкпе реніштен мен барып, демек, ата-анама ренішіп бардым, делік мәселен. Толық қанды айығып кетуі мүмкін ме? Жалпы, жаңа айтып жатырсыз ғой, одан кейін тағы ренжуі мүмкін, бірақ ол адам өзі қалай сондай бір ресурста, қандай құралмен басқару мүмкін? Ішкі сұхбаттарды басқару арқылы. Өз-өзіңмен сөйлесу демек? Кісі маған жақтырмай қарап отыр, демек ол мені қазір мен түсінбей отыр деген сияқты іштегі диалогтарды басқару. Так, тоқта, сен басқа бір адамның менде не болып жатқанын біле алмайсың ғой деген сияқты. Менің құрбым әдейі мен тұлған күлме келген жоқ, ол мені себебі жақсы көрмейді. Тұқта сен оның ниетін ойлап табалын, сен палшы емессің ғой деген сияқты сөздермен ішкі здравомыслище дейді ғой, сау ойлайтын тұлға бар бойымызда. Біздің бойымызда көп субтұлғалар бар. Сол сау ойлайтын ересек көзқараспен, балалық көзқараспен емес, сау көзқараспен қарай алатын тұлғаға сөз берсек, оның даусы бізді кез келген сондай ренжітетін жағдайдан суырып алады. Сен айта алмайсың ол не үшін олай жасаған. Біреу үшін ойланбау керек дейсіз ғой. Сондай ойлау қателіктер көп көп бізде. Сол қателіктерді басқару. Бұл шақты жору дейміз ба? Сен көріп келмесін деген сияқты сөздермен өзіміз тоқтатып тұрым. Қазір мына кісілермен туралы не деп ойлап жатыр деген дауыс естіледі. Көпшіліктің алдына шыққан кезде. Сол кезде саған олардың ой емес, сен бергің келген нәрсені беріп қал деген сияқты ішкі сұхбат жүріп тұрып керек. Әр адам бойында ішкі диалогтар бар. Зерттеулер бойынша 98% адам өзімен сұхбаттасады. Сол сұхбаттардың сапасы олардың қаншалықты тиімді екенін бағалау арқылы біз оларды не өзгертеміз, не қалдырамыз. Кейбір өзімізге айтатын сөздер бізді қолдайды. Кейбіреулер бізді жерге тартады, артқа тартады. И бізде өзімізден көңіліміз толмау әдеті кішкентай кезден қалыптасқан ғой. Себебі тәрбиелеу барысында көп жағдайда неге олай істедің деп айыптау. Сен бала осындай жақсы нәрсе істесе, біз оны прям былай айта бермейміз. Бес сөзіміздің төртеуі сын. И солай адам өзінен көңілі толмайтын дауысқа үйренеді. Ол дауыс өмірінің соңына дейін жетерінен қасында. Негізі адамның өмірі бір қызық кітап секілді деп айтып жатамыз ғой. Солай өте қызық. Тағы бір аффирмациялар, сөздер қазір сәнге айналған. Мен осындаймын, таңертең тұрып айнаға қарап өзіңдің сұлулығыңды айт дейді. Сол қаншалықты адам психологиясына көмектеседі? Менің ойымша оның әсері бар. Әрине, себебі миымыз бұл нәрсе шындық па, или жасанды ма ажатпайды. Мен бай адамын деген нәрсеге ми сеніп қалу мүмкін ықтималы. Бірақ біз дұрыс түсінуіміз керек. Аффирмацияны айтқан кезде ол ішкі диалогтың бір бөлігі болса мақұл. Мысалға менде бар аффирмат, менде
кішкентейден қазақтың отбасында өстім, ренжіп қалу әдеті болды басқа. И қазір менің, мысалы, аффирмация деймін, ішкі сұхбат. Сен оның не ниетпен істегенін білмейсің ғой деп өзім тоқтататын сөз. Болмаса, сен білікті мамансың, өзіңе сен деген сияқты сөздер, тіректер біздің. Ол жасанды айдан кеп алып қоса салған нәрсе емес, өмір бойы бізге қажетті тірек сөздер керек. Әшейін әдемі сөзді алып, аффирмация, жүректен шықпаса оған сену қиын. Енді бізді көріп отырған көрермендер болса, немесе біреуге өкпе ренші болатын болса, ең алғашқы қадамды неден бастау керек? Міндетті түрде психолог маманына бару керек па? Жоқ. Ең алғашқы қадамы, менің реншім ол менің жауапкершілігім. Айналамдағы адамдар кейде мен қаламағанда әрекеттер жасау мүмкін, олар мінсіз емес, осы нәрсені мойындау. Бәрінен сен қалағандай әрекет жасау күтуді доғарту. Жалпы сол реніштің өзінің денесіне, өзінің ойлауына теріс әсерін сезіну арқылы одан босануға, мейін босатуға шешім қабылдау. Бірінші қадам мойындау әрқашан. Менің жауапкершілігім деп. Түсінікті. Енді тағы бір рет қайталап өтейік, рефрейм орталығында. Қанша жастан бастап сіз тегін қабылдаймын дедіңіз? Мен кішкентай балаларды. Біз негізі психологтарды оқытқанбыз. Түркістан облысы бойынша, Жамбыл облысы бойынша мектеп психологтарын. Олар балаларды, кейбір күрделі жағдайдағы балаларды әкеп тұрады. Сондай балаларға біз тегін көмек береміз. Қызыл тәуекел тобындағы балалар деп айтамыз. Былайша қатты жарақат алмаған. Кейбір ата-аналар келеді, мен баламен құлақ салмайды, жөндеп беріңіз. Мен сөзіме көнетіндей, или мамандық таңдай алмай жатыр, жұмыс жасап беріңіз, или ана қызға ғашық қалып, түзетіп беріңіз. Ондай жағдайларда әрине тегін қабылдау деген нәрсе болмайды. Қатты қиыншылықтағы балаларға көмектесеміз. Және көп жағдайда ата-анасымен жұмыс жасаймыз. Негізі баламен 12 жастан бастап сұхбаттасуға болады. Егер оның ойлау дәрежесі, деңгейі сәйкес келетін болса. Ересек адамша ойлай алатын болса. Кейбір балалар 12 жаста да дайын емес психологтың сөзіне көнуге. Ал бір жастан бастап біз ата-анасымен жұмыс жүргіземіз. Негізгі жұмыс ата-анасымен болады. Түсінікті. Жақсы, Гүлжан ханым, сізге алғыс білдіреміз. Бүгінгі эфир маған да және көрерменге де пайдалы болды деген үміттеміз. Алғыс білдіремін және келе жатқан 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесімен сізді құттықтаймыз. Және көрерменге айтарым, өзіңізге деген жауапкершілікті алып үйреніңіз және әлем мінсіз емес екендігін мойындаңыз.